Біз бүгін сіздің алдыңызға келіп, алғысымызды айтайық деп, Аманат партиясының атынан. Біздің партияда «Кедергісіз келешек» деген партиялық жобамыз бар. Сол жобамыздың амбассадоры Гүлмира Асқарқызы Батпақұлова, облыстық мәслихат депутаты. Осы кісі жыл басынан осы мүмкіндігі шектеулі деп айтамыз, ерекше жандарға, мобильдігі төмен азаматтарға осы нысандарға қол жетімділігін тексеріп жүр, мониторингілеп жүр. Соның нәтижесі ретінде мына Гүлмира Асқаровна осы бірнеше ұсынбасы болды. Осындай бір мекеме басшыларын, әр саладан бір бір басшыдан атап өтейік, алғысымызды білдірейік, осы қоғамның назарын осы мәселеге аударайық, осындай нысандарымыз көп болсын, қол жетімді. Аманат партиясының атынан кішігірім алғысымыз бар.